Қостанай облысындағы алапат өртке қатысы бар алғашқы күдікті қамауға алынды. Қолына кісен салынған Басаман орман шаруашылығы мекемесінің басшысына ауыр зардаптарға әкеп соққан лауазымдық өкілеттілігін теріс пайдаланды деген айып тағылған. Жалпы табиғи апаттан кейін облыстық прокуратура үш бірдей қылмыстық іс бойынша тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әулекөл ауданында орман қорының өртену фактісі бойынша ағымдағы жылдың 4-ші қыркүйегінен бастап прокуратура мен қылмыстық кодекстің 202-ші бабының 3-ші бөлігі атап айтқанда ауыр зардаптарға әкеп соққан және аса ірі залал келтірген біреудің мүлкін қасақана өртеу жолымен жою және қылмыстық кодекстің 341-ші бабының 2-ші бөлігі оның ішінде ормандарды жою немесе бүлдіру бойынша қылмыстық істер тергелуде. Ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегінде сотпен мекеме басшысына қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлдыртпау шарасына санкция берілді. Тергеу жалғасуда. Құзырлы органның мәліметінше Қостанайдағы алапат өрт дәл осы Басаман орман шаруашылығында басталған болатын. Сол уақытта мекеменің басшысы от тұтанған аумаққа орманшылар бармаған деп ашық айтқан. Қазір күдікке ілінген Асхат Жақашев 5-ші дәрежелі өртпен біз күресуге қауқарсызбыз деп айтқан еді. Содан кейін қызыл жалын күш алып тұтас Әулиекөл ауданына таралған. Өрт сөндірушілер апта бойы алысқан тілсіз жау 43 000 гектар орман алқабы мен 91 үйді күлге айналдырды. Бір адамның мәйіті үйіндінің астынан арасынан табылды. 2000-ға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілді. Үйі мен дүние мүлкінен айырылған жандарға қазір жаңа үйлер салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары 2,5 айда аяқталады деп жоспарланған. Оттан зардап шеккен ауыл ағайынына елдің түкпір-түкпірінен гуманитарлық және қаржылай қолдау көрсетіліп жатыр.